Алтын үкі 2018 халықаралық мергендер жарысында қазақстандық жауынгерлер алда келе жатыр. Алғашқы үш күннің қорытындысы осындай. 2008 жылдан бері өткізіліп келе жатқан сайыста жерлестеріміз әзірге бас жүлдені ешкімге берген жоқ. Биылғы жағдайды Оңғар Алпысбайұлы жеткізеді. Биыл 13 елден жиналған 26 команда бақтарын сынап жатыр. Олар 13 түрлі жаттығу орындауға міндеттелі. Соңында жалпы жинаған ұпай санына байланысты жеңімпаздар анықталады. В условиях стресса. Қатысушыларды түрлі жағдайда сынаймыз. Стресс алулары мүмкін. Сол кезде олардың уақыттарын да шектейміз. Қозғалып бара жатқан нысаналарды атады. Дегенмен, мергендер тапсырмаларды өте жақсы орындап жатыр. Себебі олар нағыз шеберлер. Мыңның ішінен іріктеліп келген сарбаздар десе де болады. Әр мерген өзімен бірге қаруын әкеле алады. Бұл қатысушылардың мүмкіндіктерін теңестіре түседі. Нысанның қашықтығы, желдің бағыты мен жылдамдығы, ауаның ылғалдылығы сияқты ақпараттар берілмейді. Қатысушылар мұның барлығын ату позициясынан өздері анықтаулары тиіс. Ал жазық далада тынымсыз соққан жел біраз мергенді әуреге салды. Бұл жерде мергендердің барлық қасиеттері сыналады. Есептеу, есте сақтау, досына көмектесу, жүгіру және тағы да басқалары. Мәселен, көрсеткен суретті жаттап алып, 500 метр қашықтықта тұрған дәл сондай суретті тауып алып, оны суреттің ішінен соған дәл тигізу керек. Бұған бар жоға 1 минут уақыт беріледі. Қазақстан, Ресей, Қытай және Пәкістан командалары жүлделі орындардан үмітті. Алтын үкіге бірінші рет қатысып отырғандар алдағы уақытта үзбей келеміз деп отыр. Бізден бірнеше команда қатысып отыр, және де ол өздерінің дожыстарында ең мықтылар кеп отырған мында. Қазақстан ең биік нәтиже көрсетті деп ойлаймын. Енді қарсылас командаларда осал емес, бәрі жақсы, бәрі дайындал келген. Жарыстың көздегені мергендердің шеберліктерін шыңдау, елдер арасында байланыс орнатып, терроризмге қарсы әрекеттерде күш біріктіру. Доданың нәтижесі 25 тамыз күні белгілі болады. Оңғар Алпысбайұлы, Мақсат Тәсінбеков, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан, ұлттық телеарнасы.